Елордада дәстүрлі Атау кинофестивалінің шымылдығы түрілді. Бұл жолы Қазақстанмен қатар өзбек және қырғыз елдерінің жас режиссерлері ұсынған фильмдер сарапқа салынды. Кинотуындылар үздік актерлік ойын, үздік режиссерлік қойылым және көрермен көзайымы аталымдары бойынша сынға түсуде. Байқау мақсаты кино өндірісіне енді аяқ басқан мамандардың дарынын шыңдау. Біз негізі Айгүл Ибраева өнертанушы және екеуміз былтыр платформа кеңістігінде осы фестивальді бастаған едік. Ол кезде осы біздің Қазақ ұлттық университетінің студенттерімен, Жүргеновте оқитын студенттер өздерінің студенттік жұмыстарымен және дипломдық жұмыстарымен қатысқан. Биыл біз кішкене форматымызды өзгертіп, тағы да өзге халықтардың енгізектедік фильмдер. Сонымен бізге Қырғызстан мен Өзбекстан фильмдерін жіберді. Енді жылда болатын болса, осыдан да ары қарай кеңейте береміз деп ойлаймыз. Данте Рустов пен Христина Белоусова «Люмерлер» атты деректі фильм ұсынып отыр. Өзбекстандық режиссерлер бірлесе жасаған қысқа метражды туындыларының бірнеше жүлде еншілейтініне сенімді. Как документальный фильм, этот фильм наш первый. Бұл біздің ең бірінші деректі фильміміз. Сондай-ақ туынды Қазақстанда алғаш рет ұсынылып отыр. Бұл еңбекпен бірнеше елді аралап өттік. Ал Қазақстанға тұңғыш келуіміз. Біз үшін бұл өте маңызды байқау. Әрине, көрерменнің оң бағасын күтеміз. Олар біздің еңбегіміздің басты сыншысы. Әр режиссердің көксейтіні осы. Өзге елдердегі әріптестерімізбен тәжірибе алмасып, олардың жұмыстарымен танысуды мақсат тұтып келдік.